Әлібек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театры, Нұрсұлтан қаласы Ахмет Байтұрсынұлы көшесі 25-1 мекен жайында орналасқан 3 қабатты ғимараттың жалпы аумағы 23 000 шаршы метрді алып жатыр. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, 30 жылдық тарихы бар Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрының кіреберісіне жақындап келе жатырмыз. Алғаш рет 1991 жылы 15 қарашада Ғабит Мүсіреповтің Ақан сері Ақтоқты трагедиясымен өз шымылдығын түрген театр ұжымы араға 29 жыл салып осындай тамаша заманауи ғимаратқа көшіп келіп отыр. Бұл расымен де қазақ руханияты үшін үлкен қуаныш. Ендеше жақсыны көрмекке бірге аралап шығайық. Жүріңіздер. Бисмилла деп театрдың табалдырығын аттап жатырмыз. Өз басым алғаш рет келіп тұрмын бұл ғимаратқа. Расымен де хан сарайындай ғып әдемі ғып салған екен. Кіріп келгеннен бірден әдемі көңіл күй сыйлап. Театрға мемлекеттік академиялық театр мәртебесі 2011 жылы 14 желтоқсанда берілген. Ал жаңа ғимараттың құрылыс жұмыстары 2019 жылдың мамыр айында басталып, 2020 жылдың 40-күнде аяқталған. Заманауи нысанның ішінде өнер ұжымына қажетті дүниенің бәрі бар. Еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының бастамасымен және президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының қолдауымен осындай үлкен ғимаратымыз елімізде бой көтерді. Бұл ғимараттың салынуы өте бір ерекше, ешкімге ұқсамайды. Көлемі жағынан да, техникалық тұрғыдан қарасақ та көптеген мүмкіншіліктердің бәрі жасалынды. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен тұспа тұс келіп отыр. Мінекей биыл театрымыздың да өзінің 30 жылдығы, тәуелсіздігіміздің де 30 жылдығы. Бұл ғимарат бізге үлкен сый болып есептеліп отыр. Қалибек Қуанышбаев театрындағы құнды жәдігердің бірі ретінде дизайнер Жакен Мансураның 3 миллион теңгелік картинасын атап айтуға болады. Яғни бұл картина 400-ден астам түрлі түсті тастармен әйнектерден құралған. Бұл туынды театрдың ашылуына орай 2 жыл бойы арнайы жасалып осында сыйға берілген екен. Қадірлі көрермен, жол түсіп қазақ театрына келіп жатсаңыз, бұл туындыны көруге, бұл картинаны тамашалауға сіздерге де мүмкіндік бар. Өнер ордасының шығармашылық құрамы алдағы уақытта 600 адамға дейін өспек. Бұған театрдың мол мүмкіндіктері себеп болып отыр. Айталық, мұнда 645 орындық үлкен зал, 202 орындық камералық зал және көркем галерея мен мейрамхана бар. Тіпті салтанатты жиындарға арналған мәжіліс залы да қарастырылған. Біздің театрымыз үшін үлкен жаңалық, қуаныш. Той деп айтсақ та болады біздің ұжым үшін. Біз бұның ана қазығы қағылғаннан осы жерде театр болады екен деп келіп жүрдік қой. Соны елестетіп, иә, келіп сыртынан келіп көріп жүрдік. Одан ана қабырғасы көтерілгенде де келдік. Одан мына әлгі шатыры жабылған кезде де кіріп осы жерде бізге кіргізбей жаңағы ойбай деп сонда да рұқсат алып кіріп суретке түсіп осы жерде өзіміздің ана кірпіш бірдеңелерді қалап, бірдеңелерді тасып енді былай символикалық дүние ғой, оны да жасағанбыз. Театр репертуарларын әр уақытта көнеден келе жатқан классикалық туындыларды заманға сай жаңартып, ұлттық және әлемдік шығармалармен толықтырып отырады. Бұл өнер десе барын салатын ұжым қызметкерлерінің еңбек екені даусыз. Иә, бұл театр көптен күткен театр. Елдің бәрі айтып жатыр, біздің актерлардың болсын, режиссерлардың болсын, басшылықтың қай-қайсынан сұрасаңыз да көптен күткен театр. Қаншама адамдар көре алмай кетті, армандап кетті. Сол жағымен есептегенде енді біз бақыттымыз мынандай ғимаратқа келіп тұрған. Сондықтан мына салынған жаңа ғимарат енді осы халыққа, халықтың рухани байлығын, халыққа рухани азық беру жолында үлкен қызмет етеді деп ойлаймын.
Сонымен Қалеке театрына жасаған саяхатымыз осы жерден аяқталады. Саф алтындай таза, Бекзада өнер биігінен түспесін десеңіз, сіз де театрға келіңіз. Жолыққанша.